Сандықта сақталған ажал. Жаңыл кейуана бүгін ерте оянды. Жаңа шыққан күннің алтын сәулесі бөлме ішіне тарапты, нұрланып ерекше бір шырай танытып тұр. Көрпені ысырап тастады да орнынан тұрып төрдегі кішкене сандықшаға қол созды. Төс қалтасынан тастамайтын кілтін алып сандықты ашты. Сандықты ашқанда көзіне араб тіліндегі Құран оттай басылды. Жаймен қолына алып, кітап бетін сипады да текеметтің үстіне қоя салды. Онан соң анадан келіннен айтып алдыртқан аппақ маталары. Оны қайтесіз апа дегенде, сонда келіні таң қалып, көзімде жұма қалсам, сендері әуреге салмайын, жабу жаралқамды дайындап қойғаным жөн ғой. Бір аяғым төрде, бір аяғым көрде. Қойдың жасындай жасымыз қалған жоқ па, қызым дегенде, келін еркелеп отырып, қойыңызшы, қайдағыны айтасыз, сіз әлі көп жасайсыз. Сіз болмасаңыз, мына елге кім мақтайды мені, пысықтығымды деп, бұл сөзіне енесі сүйсініп күлгенде қойған. Кейуана сандықтың тереңінде жатқан шет-шетін тат баса бастаған кішкене темір қаптешаны ашты. Ішінен ескіше безендірілген күміс білезіктерді, қызыл жасыл көзді алтын сақиналардың күмісті шашбауын көрді. Осының бәрін көргенде жастық дәуренің ауылына бір қыдырып қайтқандай еді. Кенет қобдиша төбіндегі ақ түйіншекті ашты. Терезеден түскен күннің әлсіз сәулесін шағылысып, асықпай алтын жарқ ете қалды. Бөлме іші алтын алқа тағынған керім келіншектей лезде құлпырып кеткендей болды. Атадан әкеге, әкесінен жаңылға қалған алтын қой бұл. Жаңылды да алтынның буын көтерді ме, бойына әлде бір күш бітіп, терезе жақтауына қарады да даусын көтере сөйледі. Ойбай, намаздың уақыты өтіп барады екен ғой. Қиялшыл басым деп, әлгі заттарын жиыстырып, орнынан тұрып қалды. Шығыстан күн шалпаға желбіреп, көктемнің ызғар желі жайымен есіп тұрып. Жуынып келіп шайға отырған Мәулен, қалайсыз апа, жайлы жатып жақсы тұрдыңыз ба, деді шешесіне. Рахмет айналайын, өздерің қалайсыздар, мына күшік көп жыладау, көз өткен бе қалай, тфә деді. Бесіктен босаған балаға қолын созып, үшеуі шүйкелесіп таңғы шайды ішті. Мәулен жұмысқа кетерінде анасына байжалап қарап алды да, ауырып жүрген жоқсыз ба? Жоға, не дегенің, деді анасы. Қазір жұмысқа бара жатып, ағаңа соқ, жеңгең екеуің келсін. Ана тоқтыны сойып, ес шығарып, аруақтарға Құран бағыштайық. Өзің де түске ертерек кел. Мәулен ар жағына түркіктеп сұрап отырмады. Айдын үйді жиды, кезең енесінің бөлмесіне тиді. Қағып сілкіп, тап тұйнақтай етті. Еденді жуып жүріп, күнде көріп жүрген сырлы сандыққа көз түсті. Бірақ бүгін құлыпсыз ашып көрді. Қызығырлық нәрселер көп екен, үңілді де қалды. Бұл үйге келін боп түскелі мына сақина білезіктерді енесінің қолынан көрмеген болды. Содан ақ түйіншекті ашты. Әлі кетті, шүйке басына небір бұлдыр ойлар биледі. Қиялға берілген соншалықты енесі кіріп келгенде де сезбеді. Сасқалақтап апық көпіл жиды да сандықты жауып үндемей тұрып кетті. Құлып салмағанның енесінің есіне енді түсті. Қу басым, асығып жүріп жинамайда кеткен болармын. Қап, келінім ыңғайсызданып қалдау деген оймен сандықты жанына барып, тезерлей отыра кетті. Әлгі бұйымдарына нұрсыз көздерін бір жүгіріп өтті. Екі күміс білезік пен қызыл көзді алтын сақинаны қолына алып, келінін шақырды. Бұл бұйымдарды Айдын қолына таққанда, сазға біткен сары ағаштай жайнап кетті. Арадан бір апта өтті. Мәулен түскі асын ішіп жұмысқа кетті. Жаңыл кейуана дәреттен алып бесін намазын жығылды. Бір мезгілде
Арт жағынан есік бір ашылып, бір жабылып берді. Бұл кім болды деп артынан қарамақ болып еді, ауыр темірдің басын сарт етіп тигенін аңғарды. Әжім басқан беттің бастан аққан қан жауып кетті. Соңғы дем шығарды да артынан қарап үлгерді. Келін екен, Айдын екен.